Шығыс Қазақстандағы елді мекендерде заманға сай телекоммуникация желілерін іске қосу жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. Биылғы жылдың соңына дейін Өскемен мен Семей қалаларында оптикалық талшықты желіні енгізу толығымен аяқталады. Бұл тұрғындардың жоғары сапалы телефон байланысы, интернет пен телевидениеге қол жеткізуіне мүмкіндік бермек. Шайықовтар отбасы заманауи оптикалық талшықты жүйенің игілігін бір жылдан астам уақыт көріп келеді. Цифрлы ақпарат тарататын технологияның бұл түрі үйге бірден бірнеше қызмет түрін сапалы етіп жеткізеді. Мәселен, телевидение, интернет пен телефон байланысы үшін аз ғана төлем жасап, оның мол пайдасын көре аласыз. Қызметтердің ішінде сол бүгінгі қолданып жаңа телевидение, одан кейін айфон деп аталады. Одан кейін бұл айфонның ерекшелігі бүкіл Қазақстан бойынша жаңағы сөйлесулердің барлығы тегін жүргізіледі. Бұрын үйге қонақтар кісілер келген кезде біреу төлесіп қойса, телефоныңызға қарап 2-3 мың ақша төлеп отырсаңыз, бүгінгі күні ешкімге жалтақталмайсыз, кім сөйлесе де сол тегін, қай жаққа сөйлессеңіз де ештеңеден қорықпайсыз. Қазір біз айтып отырған ID.net Семейде 8 мыңнан астам тұрғынның қолданысында. Тағы осынша абонент ID.TV, ID.Phone игілігін көріп отыр. Оптикалық талшықты жүйелерді орнату мен телекоммуникация саласындағы ірі компания Қазтелеком айналысады. Жаңа жылға аяғынан біз бұны бүкіл көп қабатты үйлерді бітіруіміз керек. Өскемен Семей қаласы бойынша 1923 көп қабатты үйлер ол бәрі сол желіге қосылады. Біздің Семей бойынша қазіргі таңда 333 және көп қабатты үй қосылып жатыр. Жылдың аяғына шейін біз оны 500-ге жеткіземіз. Жалпы 2015 жылы оптикалық талшықты байланыс желілерін құру барлық қалалар мен облыс орталықтарына толық аяқталады деп жоспарланған. Қазірдің өзінде елімізде 500 мыңға тарта абонент байланыс технологиясының мұндай жаңа түрін пайдалануға қол жеткізіп отыр. Ержан Жақып, Серік Нұртазинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Семей.